Еліміздің батыс өңірінде 10 жылға жуық қаңырап бос тұрған элеватор жұмысы қайта жанданды. Ақтөбе облысының Мәртөк ауданындағы жарты ғасырлық тарихы бар астық сақтау қоймасына күзде 42 мың тоннадан астам арпа бидай құйылған. Былтыр өңір диқандары әрбір гектар жерден орташа есеппен 15 центнер егін алған болатын. Қазір элеваторда сақталған астық Өзбекстан мен Тәжікстан, Ауғанстан елдеріне жөнелтіліп жатыр. Қажетті құрал-жабдықтармен қайта жарақталған қоймада қосымша жұмыс орындары да ашылған. 10 жылға дейін бізде астық шыққан жоқ. Бәріңіз білесіз, облыс бойынша былтыр біз өте жақсы астық жинадық. Элеватор 42,5 мың тонна астық жинады. Соның ішінде 30 мың тонна бидай, сафлор 5,5 тонна, арпа 5,5 тонна. Бізде қазір элеваторда бүгінгі таңға 30 адамдай жұмыс істейді. Жұмыс тоқтамайды бізде.